Қостанайда шағын футболдан өңір аралық турнир өткізілді. Сайыс металлургия және тау-кен саласы өкілдері арасында ұйымдастырылды. Темір доп тартысының бастамашылары Полиметал компаниясы. Аталмыш сайыста еліміздің өзге аймақтарының және көршілес Ресей елінің командаларда бақ сынасты. 100-ден жүйрік атанып, қай команда жеңіске жеткені тілші бейнематериалында. Астықты өлкеде өңір аралық кубок сарапқа салынды. Тартысты додаға Ресей Федерациясынан Полиметал, Санкт-Петербург, Абай облысынан БГП, Астана қаласынан Астана және Қостанай облысынан Варком командалары бақ сынады. Жалпы іріктеу сатысында 20 командалар қатысып, өзара кім мықтыны анықтады. Жеңімпаз деп танылған Амур облысында өтетін финалдық бәсекеге жолдама алады. Мини-футбол является одним из наших видов спорта. Все ждут. Это спортивный праздник. Футзал өте қызықты спорт түрлерінің бірі. Барлығы осы спорт мерекесін асыға күтеді. Басында облысаралық турнир өтті. Жеңімпаздар финалда кездеседі. Командалар белсенді өнер көрсетуде. Бірінші кезек бұл өңірлер арасындағы байланыс. Бұл жерде ойыншылар ғана емес, жанкүйерлер де көптеген эмоциялар алатыны сөзсіз. Біз әрқашанда қауіпсіз спорт түрін қолдаймыз. Осы жарыстар арқылы салауатты өмір салтын насихаттап, достықты дәріптейміз. Алғашқы ойын Ресейдің Полиметал Санкт-Петербург командасы мен Абай облысының БГП командалары арасында қола жүлдеге тартыстан басталды. Кездесу алдында жанкүйерлер БГП командасының футболшылары жеңіске бір қадам жақын деген пікір білдірді. Десе де алғашқы минуттан Ресейден келген Полиметал Санкт-Петербург командасы қарсыласына лайықты төтеп бере білді. Тартысқа толы жарыста қос команда тең нәтижеге қанағат білдірді. Есеп 2-2. Очень душевно встретили нас, приняли. Бізді лайықты деңгейде қарсы алды. Ұйымдастырушыларға алғысымыз шексіз. Барша қарсыластарымыз мықты өнер көрсетті. Біз бұл жарысқа тыңғылықты дайындалдық. Мен қорғаушы ретінде өнер көрсетемін. Бүгінгі ойында тең нәтиже көрсеттік. Десе де жақсы ойын болды. Тіпті жарыстан бөлек біздің жұмыс бабы бойынша әріптестерімізбен кездесіп, жақынырақ таныстық. Жарыстың қатысушыларына сәттілік тілеймін. Аталған турнирдегі кезекті ойын Варком мен Астана арасында өтті. Теңбіл доп шеберлері финалдық жолдаманы сарапқа салды. Екі командада белсенді қимылдап тартысты өнер көрсетті. Спортшылар гол соғатын бірнеше мүмкіндікті мүлт жіберген жоқ. Қостанайлықтар қарсыластарын айқын басымдылықпен жеңді. Есеп 7-2. Бұл сайыстан жеңіліс тапқан Астана командасы жалпы ұпай бойынша турнир кестесінде 4-ші орында қанағат тұтты. Ресей елінен келген спортшылар болса қоланы қанжығаларына байлады. БГП командасы күміс жүлдені еншілесе, қостанайлық Варком футболшылары қарсыластарынан басым түсіп, Ресейдің Амур облысында өтетін финалдық бәсекеде Қазақстанның намысын қорғауға жолдама алды. Айта кетейік, қостанайлық Варком командасы былтыр да қарсыластарынан оза шауып финалда өнер көрсеткен. Очень рад, что мы в этом году победили очередной раз. Вышли финал. Осы жылада жеңіске жеткенімізге қуаныштымыз. Енді ақтықсында өнер көрсетеміз. Жарыс өте жақсы өтті. Ұйымдастырушыларға алғысымыз шексіз. Дайындық барысында ойластырған жоспарымыз толыққанды іске асты. Бұл бапкеріміздің жемісі деп ойлаймын. Былтыр біз финалда 2-ші орын алдық. Осы жылы топ жарып үздік атанамыз деп ойлаймын. Шағын футбол 2 айналымнан тұрды. Күні кеше іріктеу кезеңінен өткен спортшылар бүгін ақтық кезеңде бақтарын сынап жолдаманы сарапқа салды. Впечатления от игры отличные, все ребята подготовлены. Ойын өте тартысты өтті. Былтырда аталмыш жарысқа қатыстық. Қостанай жұртшылығы өте ыстық ықыласпен қарсы алды. Спортшылар аса тәжірибелі. Аталмыш ойындар спорт саласындағы ынтымақтастығымызды арттыра түседі деп ойлаймын. Барлығы жоғары деңгейде өтті. Турнир соңында жеңімпаздарға дипломдар мен медальдар табысталды. Сондай-ақ өткізілген ойындардың 2 күндік нәтижесімен үздік ойыншы, үздік шабуылшы, үздік қорғаушы, үздік қақпашы номинациялары табысталды. Оразғали Нұрғалиев, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы.